Оңтүстік Суданда әскерилер мен көтерілішілер арасындағы қақтығыстан 50 адам қаза тапты. Ажал құшқандар арасында 4 сарбаз да бар. Тағы ондаған адам жарақат алды. Билік өкілдерінің мәлімдеуінше өздерін Суданның халықтық еркіндік қозғалысы деп атаған қарулы жасақ Белинжа және Алятмур ауылдарын басып алмақ болған. Алайда әскерилер тарапынан қарсылыққа тап болды. Айта кетейік, көтерілішілер тобы елдің оңтүстік штаттарында 2011 жылдан бастап әрекет етеді.